Қазақтың ақырғы ханы Кенесары Қасымұлының қасіреті. Жас тарихшы Ермұхан Бекмаханов Кенесары ұлт азаттық көтерілісі туралы 1947 жылы Қазақстан 19-шы ғасырдың 20-40 жылдары еңбегінің 14-ші тарауында жарық көріп, 1951 жылы 25 жылға бас бостандығынан айырылып қуғынға түсті. Бұл көтерілістің 100 жыл өткеннен кейін шығарылған монографиясы орыс өркениетінің титығына тиген еді. Ойланатын нәрсе: Қоқан ханы Сырдария бойын басып алып, елге салық салып, күніне бір қазақ қызын түнекке алып отырғанын естіген Кенесары хан намысқа тартып, айлық жолды 7 күнде өтіп, Қоқан ханын талқандағаны ер батырдың ісі емес пе? Елінің тұтастығы, еркіндігі үшін күрескен ханымыз қырғызбен одақтасып, Қоқан мен орысқа соққы беріп еді. Түбі қырғыз манаптарының қолынан қаза тапты. Аз әскермен жеңіліске ұшыраған Кенесары ханды найзаға түйіріп, қырғыз манабының алдына келеді. Сонда манап мазақтап, қазақтың ханы қалың қалай дегенде, Кенесары: «Маңқа қырғыз, не десең де мен сендерден жоғары тұрм, байқамай тұрсыңдар ма?» деген екен. Ыза болған қырғыздар ханды шабуға дәті батпапты. Манап уәзірі Шыңғыс ханның қаны тегі бұдан тұқым алайық деген екен. 16 қанатты киіз үйге ең әдемі қырғыз қыздарын ханнан ұрпақ алуға келістіріп кіргізгенде, хан кене: «Мұсылманның жаулығын киген қыздарым, іргемізде Қоқан, бірақ үлкен қатер орыстан келе жатыр. Бүгіннен қалмай қырғыздың текті жігіттеріне жақсы жұбай болып, бұлдырықтай ұлдар тауып, атқа қонып еліңді қорғайтын азамат тауып беріңдер» деп қайтарыпты. Опа жеген қырғыздар қазақ ханын қазанға қайнатып, терісін тірідей сыпырып, батылы жетпеген қырғыздың жігіттерінің қолынан қылыш алған қырғыз әйелі Кенесарыны шапқанда: «Ер табылмады ма? Қалың жасақ қолдан» дегенде, артынан айбалтамен ұрып, ханның қарнын жарып, шек қарны жерге түскенде бірақ жан тапсырыпты дейді. Ханның жүрегін алып шыққанда жүрегі түкке оралған екен. Бұндай тек хас жау жүрек батырда болады. Көргендер таң қалып, құлаған жүрек тасқа айналыпты деседі. Иә, қазақтың ақырғы ханның өлімі де әлі шешілмеген жұмбақ. Зерттеу көп қажет етеді. Кесілген басты орыс елшісі Горчаковқа қырғыз манаптары табыстаған екен. Жұмбақ, құпия дүние. Іздеу үстінде әлі айбарлы ақырғы қазақ ханы Кенесарының басы табылмады. Мағжан Жұмабаев жырлағандай: «Алашта талай-талай ерлер өткен, ерлерде кенекеме кім бар жеткен» дегендей, сол заманның жырауы Нысанбай: «Кенесары кеткен соң иесіз қалды тағымыз, Наурызбай төре кеткен соң бастан тайды бағымыз, бұлбұлдай сайрап жүредік, байланды тіл мен жағымыз» деген көріпкелдің айтқаны дәл келді. Жазушы Ғаббас Қабышұлының сөзінің мәні бар: «Кенесарының денесімен басы қосылмай, қазақтың күні оңбайды» деген. Ойланатын нәрсе: тілеу қылып, дұға қылайық ағайын, өлі риза болмай тірі байымайды дейді бабаларымыз. Хан басы қазақтың топырағына келіп, тыныштық тапса, елдің рухы мен еркіндігіне жол ашылады ағайын. Көптің тілеуі көл деген босқа емес, бірақ құрық арқан салынды деп қырғыз ағайынға тіл тигізудің керегі жоқ. Себебі Кенесары ханды сатқан қазақтың бай сұлтандары мен қырғыз манаптары, оның арты сұрқия, сұмпайы, сатқын саясат тұр. Жанын Аллаға тапсырып, жүрегін еліне беріп, намысын ешкімге бермейтін жігіттер мен қыздарды тәрбиелеу біздің міндетіміз, парызымыз. Бұл бабалар аманаты. Бауыржан Ешмағамбетов.